Қайырлы күн, құрметті достар, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Мен оқыған кітаптарым туралы айдарды жалғастырамын. Бүгін екінші кітап. Виктор Евгеньевич Голенищевтің кітабы «Программа подготовки шахматистов 3-го и 4-го разрядов» деген. Бұл жақсы кітап, Кеңес одағында өте танымал кітаптардың бірі. Виктор Евгеньевичтің еңбегі өте үлкен. Біз енді осыған кішігірім шолу жасайық. Бұл кітапта 75 сабаққа арналған жоспар тұр. Осыны сіздер деген өзіңіздің жұмысыңызда пайдалансаңыз болады. Бірінші тақырыптар ол тарихи анықтама, шахматтың ойыны туралы, содан кейін нотация, содан кейін күрделі ережелер, шахматтық ойыншылар мен жауынгерлердің құндылығы, содан кейін тең түсудің, мат қою, және партияны қалай бастау керек, дебюттен кейін не істеу керек деген сияқты, және үлкен басымдықты қалай пайдаланасыз, немесе патша жауынгер және патшаға қарсы іс-әрекеттерді айтылады. Екінші бөлігінде бұл жерде тактика. Тактикалық әдістер, комбинация, содан кейін осы комбинацияларды қалай классификация жасаймыз деген сияқты, содан кейін шахматтық есептер қарастырылады, содан кейін тұзақтар әртүрлі, егер де сіз деген түсіп қалатын мүмкіндігіңіз бар, және патшаға шабуыл қарастырылады. Ең соңғы бөлігі бұл жерде ол ойынның соңы эндшпиль, иә, сіздер білесіздер, қарапайым жауынгермен қатысатын эндшпильдер, содан кейін уәзірдің жауынгерге қарсы эндшпильдері болады, және үлкен басымдық болса да тең түсу жағдайлары қарастырылады. Соңғы төртіншісі ол элементі стратегиеді. Стратегия деген сөз ол ұзақ мерзімді басымдықтарды қарастырады. Содан кейін тағы да бір ерекшелігі бұл жерде сіздерге мына оқу жаттығу жоспарына сізге барлығын рет-ретімен қалай сабақ беру керек, қалай көрсету керек, қалай түсіндіру керек, осының бәрін жақсылап тұрып көрсетеді. Егер де мүмкіндіктеріңіз бар болса, осындай Виктор Евгеньевич Голенищевтің осындай кітабын оқып шықсаңыздар болады. Өкінішке орай, басым бөлігі кітаптардың олар орыс тілінде. Себебі әзірше бұл сала толығымен бізде дамыған жоқ. Енді болашақтың еншісі деген ойдамыз, қазақ тілінде де жақсы оқулықтар пайда болатын шығар. Егер де мен түсірген видео ұнайтын болса, лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар, өзіңіздің достарыңызбен бөлісіңіздер. Сол жақсылықта кездесейік, сау саламат болыңыздар.